Оралда сұйытылған газ тапшы. Газ құю бекеттерінде бүгін ұзын сонар кезек пайда болды. Кейбір станциялар тек талонмен беріп жатыр. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының айтуынша, Атырау мұнай өңдеу зауытында жоспарлы жөндеу жүргізіп жатқандықтан тасымалданатын газ көлемі азайған. Қараша айына 3438 тоннаға жет. Алайда қалыптасқан жағдайға байланысты аталған көлем 35%-ке азайып кеткен. Атырау мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмыстары қарашаның 7-сі мен 14-ті аралығына жоспарланған, ал 18-ші қарашадан бастап қайтадан толық қуатына көшпек.